дүния бойынша алып кешкен соң кивахайлар ақында хабарлер программасы танышаты мерабы сайғылы сәржілер студияда мен Левиза Сетбіреалова Чалшан ве бүгін біз бөле мәліматлар ақында тариф әтеміз. Яғмур ве қарлы күнлер хош келді сакинлері үйчін беляға чевірілем. Канализация меселесі мұнда чезележек мұ яда йоқ. Молодежная хасабанан сакины Айдер Сетнеметов ағыр алда блуна. Обызым диққатқа ләйық. Госкомрегистр идаресінде Ахмешітнің 3 гектар топрақ дамартасыны джума жеменің ері деп ресмейлештірділер. Бахчисарай сакины Елена Шетченко дүния ойынлары бойынша Умумрусия чемпионатында хайтарма ойыны ижра етіп ғалебе қазанды. Ахмешіті бокс бойынша ачық ярыштың ачылывы олып кечті. Бұл ведігер вахайлар хабарлер информационный программамызда. Түркияның пайтақтында өлдірілген Русия елшісі Андрей Карлов іштірак еткен Сергей тешкілячылары яхландылар. Ерлі матбат вастылары берген мәліматларға көре Сергей тешкілячыларынен берабер полис хадимы да апске алынды. Қайда тілеке Алтынташ өлдіруф күнінден бірқач әвел галереяға келіп ұжымны азырлады. Анадолу агентлігі хабереті ке Анкараның махкемесіне умуми алғанда 6 инсан еткізілді. Хатырлатамыз ке декабр 19 күні фото Сергей ачылған заман Андрей Карлов өлдірілді. Түркия акиметінің мәліматларына бинаен полис хадимы Мевлют Мерт Алтынташ хабатлыдыр. Қырым Джимхурет бойынша Русия Хафсызлық Федераль Хызметінің сыныржылар идаресінің хадимлері Ев Апсынден қачқан еркек кышыны яғаладылар. О, Русия-Украина сыныны қанунсыз кечмеге тырышты. Боқта Қырым сыныржылар идаресінің матбуат хызметі хабереті. Идаре берген мәліматқа көре яғаланған инсан 1985 сене доқан Русия ватандашы. О, қырсызлықта хабатлана. Яғаланған адамға қаттыжы жеза тайынленмек үйчін оны полис хадимлеріне еткізділер. Қош келді микрорайонында Умер Ипчи адына соқақ Чамур үшін деп ата. Яғмур сулары ақызылмақ үшін канализация олмағаны себебінден дешетлі яғмурлардан соң ел топеден төкілген суф іле тола. Кечкен сенінің ноябрь айында ватандашларымыздың мұражатларындан соң бізім телевизион тақымымыз бұ ерде болынған әдім. Лекен меселе шынды геже чезілмеген хала. Умер Ипчи адыны ташыған соқақта яғмур сулары ақызылмақ үшін канализация олмағаны себебінден яқын 30 жылдан берлі дешетлі яғмурлардан соң ел ювыла, бостанлар ве мағазларыны су баса. Бұл соқақта яшаған сакинлер евлер йығыла, машиналар чүрюй ве мағазларда ашайт мақсулатлар бозула деп шикеет етелер. Йолларының бұйық чоқурларыны олар құрыжылық чөплігі іле толдыралар. Егер де бір кімсе үшін гольчикны айланып кешме қолай ола, нефахаджылар ве бала коляскалары үшін бұл керчектен де ағыр маниадыр. Балаларға яда мектепке, бала бақчаға кетмек керек. Кечіп оламаймыз. Кечендері біз чуқырға түшіп кеттіқ. Дураққа барып еткенде аяқларымыз сымсыла қола. Яғмурлардан соң қоралар ве азбар қапулары огінде сакинлерінің қолары іле құрылған дамбалар пейда ола. Олар азбарларыны, бостанларыны ве евлеріні бұйық суф ақымындан құртармақ мақсадынен құралар. Кемерлер ісе бұның үчін ата 20 йылық мейва тіреклеріні кесмеге мечбур олдылар. Бұнда адамлар енді бір-бірлерін лапаткалардан ұрып кезейлер. Олар яғында қапаты, қалқтан пара айығып, анда тепелері, насиплер яптық. Бұнда бұны шебінне тоқ. Тонналардан шебін, 25-50 тонна шебінне токек, даже горылмей. Шериф Фитаев күчлі яқанақлардан сон ен чоқ зарар көре, чүнкі оның әві соқақ севесіне баққанда алчақта ерлеше. Емді қомшылар дамбаларыны құрғанлары үчін бүтін суфоның азбарына ақып келе. Бөле авада Шериф бей өз азбарында сербест еріп оламай. Бұстан сачымақ четте қалсын. Мұна патлады, чатлады. Енді бұл бір шеге келішмей бұл фундан. Дүнияң ақшылары берілді бұға, енді не болмай. Анда балчық, мұнда балчық. Мен тап, насыл топланғансын, азбардан да шықалмаға не чарем ек. Мен мұна шу қоңшың фундаментін үстінден шықып, елға шықайдым. Мұна бек басқанда су. Сусана Эмирсалиева айта ки, енді бірқач ай суф парасыны одеп оламай. Чүнкі суф өлчеген счетчике етіп оламай. Ойыр вақыт суф іле толу. Бақсам канализацион чухур толған. Тек яқын заманда оны қаз. Қаздылар әнді о сувнен толу. Ирмахнен гидрантқа ақып түше виандан бұ чухырға. Бұ біз үчін белядыр, білмейім не япа жамыз.
Это беда, конечно, я не знаю. Сувнен толу батакка ушаган сокак эм айдавчыларга эм де пиядилерге зарар кетире. Машиналар юрген жол тарлашты. Керек болган вакыт атта янгын яда желе ярдым арабалары кечип оламазлар. Сакинлер чешит инстанцияларга мурачат эле булунмактан бездилер. Чунки эр жерде оларга рет этелер. Бирден абле письмо жолладылар. Пушкина улицасын бүтүрсек, сон займемся микрорайонами. Анги микрорайоны барачаклар булар. Муну 7 дене улица бир жер абрая топланы. Ахметжит Шер мемуриятынын башы Геннадий Бахарев айтканына көре, Якмур канализациялары аман-аман Шернин иш бир жеринде жок. У нас план. Ахметжитте канализация боюнча план тек буйылы чалышып башлай, чунки бу ишни айры алып бармак мүмкүн дегил. Быракылган коллекторны яңыдан чалыштырмак керек. Коллектор курулуп бүтмегенче бир сыра канализацияларнын куруучулугуна кечмемиз. Бойлеликнен Якмур канализациясы олмаганы меселеси чезилмек үчүн вакыт ве кейфиятли янашууну талап эте. Сакинлер исе сабырлы олмалылар. Айша Шулакова, Дмитрий Низовой, Миллет үчүн. Бүгін православ динны күткен алем эсас 12 христиан байрамларындан бұрысыны қайдетем. Бұ крещение Господне яда Богоявление. Эр ел крещение күну веб байрам арфесынды православ келселерді сув или мирасимлер кечем. Русияды әмді бұ күну ювуналар, яне сувға баталар. Қырымда крещен ювунувлар мақсудын атылған ерлерді құртары жылар ве әкімлер незареті алтында кечем. Кечкен сенесінің сонында бізің ватандашымыз Айдер Сетмеметов молодежная қасабанын сакені қазаға оғырады. Оны араба ауырып аттырды. Оса қалды амачоқтан чоқ сыныкларнен хастаха неге еткізілді. Айдер бейнің қомшылары Қырым мұсульманлар Хайриев ондына ярдым істеп мұрачат еттілер. Бізің телевизион тақымыз ватандашымызның алыны бөлмек үчін ел алды. Таслетлыжа бізің мұхберіміз София Шукурова девам әте. Бүгінгі күнде 40 яшлы Айдер Сетмеметовның алы ағырдыр. О, ешбір ішке ярамай. Ел қазасы нәтижесінде оның аяғы чоқ сефер сынды. Қойылған гипсінің үш ай девамында тұтмақ керек. Айдер бей айтқанына көре қол таяқлар ярдымыненде тек бір айдан сон еріп башлады. Шымда Айдер бейге оның қомшылары ярдым әтелер. Олардың сөзлеріне көре әркек бір өзі яшай. Бұндан да ғайры о бір аз ақылдан заев. Сақатлықны ресмелештіріп оламай, чүнкі весіхалары йоқ. Врач, который выписывал меня на осу. Потом там написал, какие лекарства надо было пить. А у меня денег нет, знаете, вот этого. Мне самому тяжело, боль. Ну, ночами начинает боль. Я не могу нас развернуть и не знаю, что сделать, ровно лечь. Паспорт есть, только снился нет, и этой страховки нет у меня. Угу. А так паспорт лежит у меня на это российский паспорт получил. Угу. А так тяжело у меня сразу нас. Я не знаю, что будет дальше у меня нас. Родителей нет, на матери, мать умерла. Брат умер тоже на. Эр күн қомшылар келіп, ал қатыра сорайлер, аш сув кетірейлер. Айдер бей тезже аяқа тұрмаға пекістей, оумытетте кипервасыз инсанлар она ярдым әтерлер, вебеляда қалдырмазлар. Люди приходят, помогают мне, да, чуть-чуть. То сосед придет, то второй сосед приходит. Мне по-любому надо лекарства пить. Без лекарств мне тяжело. Ну, таблетки надо какие-то, укол не получится сделать. Не только таблетки надо пить. А чтобы кости поросло, поможет, не знаю, будут помогать люди хотя бы, мне хотя бы, чтобы встать на ноги, нормально, человек сходить. Когда сделали операцию, хотели операцию делать, мне сказали, у тебя страховки нет. А так сделали бы операцию тебе. А так страховки нет у меня, тяжело без страховки. Қазағы ауғырағанның әві қыздырылмай соба яқмақ үшін одуң көмір йоқ. Әнді бұ үшіні бәжерігек адам керек. Ода да тек электр қыздырғыч бар. Айдер Сетмеметовның қомшылары айтқанына көрек, кеченлері оның әві пара төленмегені себебінден үшіқтан кесілді. 9 бен қомшылар ақшыдан егілішіп, бұл светі төледілерді кеп құрадылар светлері. Әнді адамлар білселер, бұл адам бұл ярдыма үшін кеселе бір қолымдан не кеселе ярдым меселе яқшы оларды. Бұды мұсульман біздің бақуалда түшіп қалған біздің адамыз. Эрнес Абдурахимовның сөзлеріне көре Айдер бей қазадан әвел чешіт ішлеріні бежіріп, өзіні баға еді. Шынды есе бойлы алға түшкені себебінден пара қазанып оламай. Әвелде о чалышып, мадикарлық етіп жүрді, анда-мында өзіне ашамаға өтмек тапайды. Выпискасында язылған үч ай гипснен ятмақ керек. Вот. Бір айы
почти кечти. Ну, айны соңында бір ай болачак. Та екі ай оға ятмақ керек. Аш су, ашамақ керек, ічмек керек. Мен білмеймін, о, скорый помощь келіп, доктор қарамақ керек. Чүнке анда язылған уколлар етілмек керек еді. Та бір ши қаралғаны йоқ о шилер. Оға тек ашамақ ічмек керек ме? Оға та медицинский ярдым керек оға. Докторлар керек. Хыры мусульманлар хайрие фондынын кураторы Руслан Велиуллаев айтаки, бу инсаннын хомшулары ярдым истеп мурачат эттелер. Благотворительный фонд мусульман Крыма обратились соседи и близкие Айдер Сетмеметова Айдера с просьбой оказать ему благотворительную помощь там для покупки питания, оплаты электричества. И как бы приехали, посмотрели его состояние, разместили в группе репост о нем. И как бы сейчас вот приехали, опять-таки, проведать его и оказать некоторую материальную помощь. Айдер Сетмеметов бызым ярдымызға мухтач, ярдым көстермеге естегенлер Хырым мусульман хайрие фондына мурачат эте белелер. Бундан хайры ерли түкенда яхшылық хутусу ерлеше, эрбір инсан анда ос ярдымыны қалдыра біле. Параларны Хырым мусульманлар фондының реквизитлері бойынша йолай білесіңіз. София Шукурова, Аким Бекиров, Миллет үчін. Госкомрегистр идаресінде Ахметжетінің 3 гектар топырақдам артасыны Джума Джаминың ері де пресмелештірділер. Бұ объект Ахметжет беледесіне қайдытылген. Комитет ресіні Муавины Қырым ве Ахияр мусульманлар дени идаресінің векілеріне олған дайыми мүддетсіз құлланылуф ақты анлашма весіқасыны теслеметті. Оның қайдытылуф мұғыру да бар. Муфтият айтқанна көре Джума Джамин Қырым мусульманларының эсас культ объекті олмақ керек. Лейхаға бинайын о екі қысымдан ибарет олачақ. 28 метрлік хубе или эсас бина ве колоналар или ічке азбар. Бина тубынды ярым аданын ислам дені мединиеті музейіні ерлештірмек планлаштырыла. Қырым татар миллет телеканалын инкишаф етмесі ана тілінде яны программалар яратылуф ғайлері ве ватан седасы адлы радиостанциясын ачылу уақытта теле яйынлав ве радио яйынлав бойынша джемар шурасынан планлаштырылған мушавересінде музыкер еттілер. Тәсәтлі жабызы мұғберіміз Алиме Кайбулаева девам әте. Мушавереде джемар шура азалары Қырым татар миллет телеканалының инкишаф етлуі бойынша ос теклиф ве тевселері иле пайлаштылар. Информацион вегленже программаларға бу югдыққа тайрылды. Бунен берабер топланғанлар яңы программалар яратмаға керек олғанны қайдетелер. Меселя бу Қырым жерлері веколерінің тарихы мединиет ақында тариф еткен лейхалар ола біле. Амашымды телеканалының эсас вазифесі Қырым татар тіліні юксек севеде тақдым етмек. Алы баржыларының нутуклары доғры олмасы үшін шура залары тіл мутехасысларына желп етмеге, әмде Қырым татар тілінде программаларының сайсыны артырмаға керек олғанны қайдетелер. Бірінші мәселе Қырым татар тілінде яйынларын чоқлаштырмақ. Олар артмақ керек, чүнкі миди канал ана тілінде лаф етмек керек, зедеже. Ебетті ярдым керек, мутехасылар керек, оны біз музакере еттік. Екінші мәселе қадимлерін ана тілін севесі. Біздер енді үйкен яшыл адамлар, базда хаталарын ештеміз, көреміз. Ебет ішінде не япмақ керек, оғында бір йоларын тек тенқыт, тек теклеу дегел, біз іштірак етіп, ожаларын бұй ішке желп етежекміз, давет етежекміз, епміз бере-бер қошылып, милли каналымызын остырмек керекміз. Ебет, яны бір яйынлар япмақ керек, бізде мұна әдебиет ақында, милли мединет ақында яйынлар етішме ана тілінде. Олар нас етіп япмаға, кімлерін желп етмеге мүлкін деп, оны да музакере еттік. Бұл суалер музакере етілуфде Русия Федерациясы президенті оғынде тешкіл олынған милетлер арамына себетлері бойынша шура азасы, инкешаф джема тешкілетінің рейсі Эскендер Белялывда іштірак етті. О хабер етті ке, яқын вақытта Қырым татар халқы үшін милли телеканалдан ғайры радио яйынлап башлайжақ ве ана тілінде программалар яңғырайжақ. Біз енді яқын вақытта Қырымның базы көйлерінде Қырым татар радиосы яңғырайжақ ве Қырым татарлар ана тіліні әштеджеклер. Әлбетте, біз базы районлар
жылдардан башлачабыз. Ярым йылдан соң эсе бутун ярымада боюнча да бул радио яңгырачак. Бунун бирабир тил меселеси де көтөрүлдү. Биз кырым татар тили боюнча мутахассисларны дайвет этечебиз. Олар журналистлер эле бойле бир курсларны кечиречектер. Кырым татар жамаат миллет телеканалы Кырым территориясында тек бир йыл девамында чалыша. Яш телеканал бутун эле заманий техниканын донатылган. Кыска муддет девамында миллет энди спутник жайлавга кечти. Муабет ве профессионал такымны топлады. Кырым татар тилинде чок программалар яратылды. Буюк мукафатларга наил болду. Эмде бутун дүйнөдө танылды. Якын вакытта эсе Ватан Седасы адлы Кырым татар радио станциясы ачылачак. Яш ве келечеги парлак колган кадимлеринин ишине музакере эткенде теле жайлав ве радио жайлав боюнча жамаат шуранын азалары олардын буюк ирешмелерин де кайдеттелер. Я как вообще мен бу миллет телеканалынын тешкил этилүүнүн башында турган эдим ве эр вакыт айтам ки бойле аз вакыт ичинде кадимлеринин япкан ишлери буюк бир иришмедир. Ве мен кениде кайтарам ки мына бир эки йыл сон миллет телеканалы Русияде биринчи сарада турган телеканалдарынын сайысында олачак. Мушавири девамында телеканал йыл башчысы бойле көрүшүүлөр пайдалуу болганын кайдетти. Онун үчүн олар энди эр ай бойле топлашуулар кечирмеге аңлаштылар. Шымды телеканал такымы яңы лейхалар узеринде чалыша. Алимек Айбулаева, Асан Зивадинов, Миллет Ичун. Ахмечет сакинлери энди пайтактын ичтимай яшайышыны ээлештирүүнө догортулган онлайн рейберүүлөрдү иштирак эте билелер. Активный Симферополь, яны Фаль Ахмечет аты электрон сурав системасы Ахмечет мемориаты тарафындан яратылды. Шер сакинлеринин яшайышыны ээлештирмек ве Кырым пайтактын инфраструктурасына инкишаф эттирмек бу лейханын максатыдыр. Электрон система ярдымынен эрбір сакин онлайн низамда шер меселлерінің чизілуынды ештірак әте білем. Активный Симферополь лейханын реберы Сергей Чешихиннің сөзлеріне көре, Ахмечет сакинлері сайтны файл сүретте зерет әтелер. Екі күнді вамында енді 900-ден зияды инсанлар қайдат әлділер. Еженедельно. Администрация, сотрудники. Эр авто шер мемориетнин хадимлери сайта оз ишлери боюнча суалерни дерчитечектер. Шер сакинлери исе бу меселлерни угринип ребермеге имканлары олачак. Берилген электрон адрес боюнча кайдетилмек мүлкүн колдонуучулар көрсөткөн шахси маалыматтар гизли, яны конфиденциаль кала. 16 саат токтовдон соң керечке чыты өз ишини башлады. Паромларынды кенеде катнай деңиз мудирлигинде хабар этилгенине көре, шиддетли ел себебинден түнөвүн акшам паромлар катнабы токтотулган эди. Бүгүн сабай эсе паром кечетинин эки тарафындан да буюк нахлия невбети тизилди. Айры алда Крым ве Кавказ лиманларында паромга юкленовну 150 шен жеңил араба, 100ге якын юк машинасы ве 20 шер автобус бекледи. 22 яшлы Кырым сакины Елена Шевченко дүнья оюнлары боюнча Умумрусия чемпионатында галебе казанды. Жюри азалары огунда кыз Кырым татар милли кайтарма оюнну тагдим этти. Мезкур тедбирде 400 иштиракчы өз оюнларын ижра эттилер. Лекин Елена ижра эткен Кырым татар кайтармасы бир кимсени первасыз калдырмады. Алтын медалынын сайыбынын мухбирибиз Сабрия Халиляева таныш болду. Тамам бу чыгыш чемпионатынын сержилерини, жюри азаларыны, видегер иштиракчыларыны мерактандырды. Эпсы топланганларыны айретте калдырды. Елена айтканына көре чемпионатта иштирак этмек үчүн Асилет Бакчысарай кайтармасыны сейчиті. Биринчи жерни алмак элбетте колайдыгыл. Мана бир хач жерсини Миллет телеканалында Чыхан Ойнахырым телепроектинин иштиракчысы Анна Григорьева берди. Биз экимиз Бакчысарайда жашайбыз, биз көрүштүк. О мана чок жардам этти. Кырым татар мединетинин соңки вакытлары меракланып башладым, дей Елена. Кырым татар милли урбалары акында кыз айрыча дүйгөлү сөздөр айта. Кырым татар милли урбасыны пек бегенем биринчиден бу марама. Бу кимликлерде ойнаганда озуну ак куш кыбы саям. Бу кимликлердин дөлберлиги текрарланмаздыр. Елена дүнья купунун сайыбы, о шархи оюнлар боюнча Кырым ве Украинанын эки дефа чемпиону. 2015 сени уа эң гүзел рейтинг оюнчусу унваны берилди. 22 жашында кыз оюн мектебинин ребери ула. Мысыр, хинд, фарси калк оюнларыны эмде зариф шархи оюнлар ойномакны угрете. Оюн устанын дерслерине тек буюклерде келди, күчүклерде катнаша. Мен Кырым татар милли оюну ойномага ахам огрете. Мен милли урбаны пек бегенем.
Мен Елена Хырым татар ойну ижра эткенені пек бегенем. Эрбір онын арекеті мерақлыдыр. Мне понравились крым. Мили урба онын үстінде орниклер первасыз қалдырмай. Да, яқында Елена Шейченко яны ойын ойдырды. Бұл шархи ойынлар элементлері қошылған қайтарма. Бүгінгі күнде Елена қырым татарларының урфадетлеріні вемеденеті өгірене. Бұңа чоқ вақтыны айыра. Оның фікірінде қырым татар ойыны айыры жәділ бердір. О, милетінің чоқ асырлық тарихыны акс еттіре. Сабриха Лилаева, Энвера Блезис, Милет үчін. Ахмечетте бокс бойынша ачық ярышның ачылуы болып кетті. Ярыш Совет бірлігінің спорт усталарына Виктор Чернонога, Николай Стендецкий ве Михаил Кораблевнің хатырасына бағышлана. Мевзуны біздің мұлберіміз Мавели Эйюб дебамыды. Таврия бокс клубының рингінде Қырымның чешет көшелерінден келген 15-18 яшлы 200-ге яқын боксшы топланып, өз күшлерін сынаяқлар. Ярыш 4 күн девамында кечечек. Спортшылар 40-тан 91 кило чеке категорияларында ярышачаклар. Арсен Халилов ескі Қырымда идман етте. Бұл турнирде яш боксшы ғалибе қазанмақ мақсадыны қоя. О кечкен сене Қырымның жима тақымының азасы олды. Бұл сенеде тақымның теркебіне кірмек ниетінде. Мен балалықтан боксмен ұғрашам. Бегенем. Мен бұл сенеде Хырымның джима тақымына кірмеге істейм. Қызмет олса, Русияның джима тақымының азасы олмаға ниетім бар. Ялтаның джима тақымы, үлкен идманчы, спорт устасы, Украинада нам қазынған идманчы Рустем Бекировның реберлігінде ярышта іштірек етеджек. Идманчы қайдеткеніне көре, Қырымда бокс инкишаф етте. Бойлы кебі ярышлар есе яш боксчыларға яны фурсат бере. Ве иллері де Джумхури ве Умрус ярышларында іштірек етмеге ярдым етте. Состав команды 10 человек. Біздің тақымымыз 10 боксшыдан ибареттір. Бүгін тақымымыздың 2 иштракчысы ярышты ве 2-сі де ғалибеге найл олды. Огымызде да 2 күн. Бұл сене бір сыра Русия, Европа, Дүния чемпионатлары кечірілуі бекленіле. Бұл ярышта иштрак еткен күшлі боксшылар бұл ярышларда иштрак етеджеклер деген үміттеміз. Ярыш девамында Ахмечетле 18 яшындаки Артем Булатов Русия спорт устасы унваныны қазанды. О иллериде де семерлі идман етіп, башқа унванларының сайып болмасына тырышачақ. Я постараюсь выполнить. Мен ілеріде спорт устасы унванынан ғайры Русияде нам қазанған спорт устасы унванының сайыбы олмаға тырышачам. Тешкелячылар білдіргенлеріне көре, яш боксшыларының сайысы ел-елдан артта. Демек бұл идмалар доғралы барылғаны таздықлай. Симферопольцы, которые сегодня победят, это... Бұл ярышта ғалибе қазынған ахмежетлілер шиер джима тақымының теркібіне кіреджеклер. Ахмежеттен олмаған ғаліплер ісе Қырымның ярышларында да іштірак етеджеклер. Бұл ярыш мұйым деп саям, чөнкі ең күшлі боксшылар Қырымның джима тақымының азасы ола білерлер. Январдың 21 күні ярышының финалы олмасы бекленіле. 50 боксшы медальдер иле тағдырленежеклер. Бұл ярыш нәтижесінде Ахмечеттің джима тақымы тешкел олынажақ. Мавиле Эйюб, Эдем Исмаилов, Магомед Несторов, Миллет үчін. Мешімді есі бір Илянин таныш олыныз январь айының 20-сінде Дәвлет комитетінің мутихасылары Ахмечет районының Сарабус қасабасында адлечі консультациясын кечережеклер. Консультация Карла Маркса 63 соғағында сат 10-да олып кечежек. Езылмақ үшін телефон 32-30-73. Вешімділік бұл олған мәліматларымыз дейді, ама біз сақлықлашмаймыз. Хаверлердің невбеттігі чехышы сат 20-30-да оладжа қатшырманы сақшамларыны сұрат кешсін. Күршіні күзірем, салық не қалыңыз.